Тойға рұқсат етілді. Ауруханаларда түсіруге болады. Бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің жаңа қаулысы күшіне енді. Онда медициналық мекемелерде түсірілімге тыйым алынып тасталды. Сондай-ақ, ауру жұқтырғандармен байланыста болғандар үшін карантиннің жаңа ережелері енгізілді. Толығырақ алдағы сюжетте. Республикадағы эпидахуал тұрақтануда, дегенмен еліміздегі 7 аймақ әлі де қызыл аймақта қалып отыр. Осыған байланысты қазақстандықтарға бірқатар жеңілдіктер жасау туралы шешім қабылданды. Кеше күшіне енген қаулы азаматтарға ем алушылар мен медицина қызметкерлерін олардың келісімінсіз денсаулық сақтау ұйымдарында, жедел медициналық жәрдем көліктерінде, жергілікті атқарушы органдар карантин үшін айқындаған үй-жайларда, сондай-ақ медқызметкерлердің үйде медициналық көмек көрсетуі, ошақта эпидемиологиялық тергеп-тексеру жүргізу, науқастар мен байланыс болғандарға сауалнама жүргізу кезінде бейне, аудио және фото түсірілім жүргізуге құқық береді. Ойымша, әр адамның өз еркі бар ғой. Енді шектеулі ғана нәрсені фото, видеоға түсіру керек деп ойлаймын, ал енді одан артық кетсе түсіруге болмайды. Әр жерде өзінің қауымы бар, өзінің заңы бар. Соған сәйкестену болу керек. Адамның құқығына байланысты. Адамның құқығына байланысты. Әр адам енді өз құқығында білу керек, және қойылған мекемелердің шартында білу керек қой. Я шартты да бұзбау керек. Дұрыс. Өткен есте дұрыс қарамаса пациентке, ол адамдар көрмесе ешкім дұрыстамайды оны. И осыны адамдар көру керек. Есте врачтар, санитардар, медсестралар жұмысын дұрыстап істеу керек. Ешкім айтпайды оларға, есе жұрт көрмесе, сонымен осылай. Адамдардың құқықтарын қорғау керек. Құқықтарын қорғау керек, дұрыс, иә. Демократия емес пе? Дұрыс деп ойлаймын, бір сөзбен айтқанда. Тәртіп болады. Мен оған жатып көрген жоқпын, бірақ енді ол дұрыс, ол әркім енді өздері түсіріп берсін, кішкене болды, ашық болады. Бір жағынан бәрі енді жай адамдарға жақсы болады ол. Сондай-ақ, енді COVID-19-ға күдікті науқас тіркелген жағдайда бұрын COVID-19 жұқтырған адаммен бірге бір тұрғын үйде тұратындар мен науқаспен қорғалмаған тікелей байланыста болған адамдар ауру таратушы болып есептеледі. Қорғаныс маскасын пайдаланбай, мысалы сыныпта, жиналыс бөлмесінде, аурухананың күту бөлмесінде COVID-19 жұқтырған адаммен бірге 15 минут немесе одан да көп уақыт бойы 1,5 метрден кем қашықтықта, науқастан кез келген бағытта 2 орындық қашықтықта болған ұшақтардың, қалааралық автобустардың, поездардың жолаушылары, сондай-ақ COVID-19 науқасы ұшқан ұшақтың секциясына қызмет көрсеткен экипаж мүшелері ретінде айқындалады. Бұрынғыдай байланысушылар міндетті түрде 14 күндік карантинде болуы керек. Алайда қазір вакцинацияның толық курсынан өткендерге ерекше жағдай жасалды. Егер аурудың белгілері болмаса, онда оларға оқшаланудың қажеті жоқ. Вакцина алғандар меніңше олар аурудан сақталуы. Мен өз басым мысалы, ең бірінші болып вакцинаға соған тосып, соны бірінші вакцина болып мен бірінші алдым. Мен оны жақтаймын. Сондықтан вакцина алған адамдар ауырмайды деп ойлаймын. Ауырса да жеңіл түрде ауырлады. Иә, ал енді ауырған адамдармен қарым қатынасы кішкене болсын, шектеулі болу керек. Қорғану керек. Иә. Мен өзім де маска киемін, бірақ та далада болғаннан кейін масканы кимеймін, сақтанамын. Жұмыста да бәрінде де сақтанып жүреміз. Ол жағынан енді мен айту қиындау маған. Бірақ енді ол контакты тағы да болса, олар қатысса, ол ауыратын адамдар мен. Ол бәрібір оны қайта тексеруден өту керек қой ол. Ол қайта ауырып қалуы мүмкін. Енді бір жағынан карантин біраз байқағанда дұрыс шығар деп ойлаймын мен. А так вакцина қорғамайды ковидтен. Ол последствия легче проходит. Оңайлау өтеді. А так көбісі вакцина істегісі келмейді ғой. Осы үшін ғой басынан, чтобы все вакцинировались, бәрі вакцина алсын деп. Бүгін ведомство аралық комиссия көпшілікті қуантатын бірқатар шешімдер қабылдады. Атап айтқанда, 27 қыркүйектен бастап ашық қауіпсіз мәртебесі бар қызметкерлер мен келушілердің қатысуымен іс-шаралар өткізуге рұқсат етілді. Бұл барлық тойлар мен еске алу шаралары, бірақ қызыл мәртебесі бар аймақта тек 50 адам жинала алады. Конференциялар, спорттық іс-шаралар, марафондар, ойын-сауық іс-шаралар жұма намазына шектеулі адамдардың санымен рұқсат етілді. Бұдан басқа 16 елмен әуе қатынасын жаңарту және ұлғайту, сондай-ақ қолайлы эпидемиологиялық ахуалы және халықты вакцинациялаудың жоғары деңгейі бар 30 шетелмен Қазақстанға кіру үшін визасыз режимді қалпына келтіру тапсырылды. Арман Қазбекұлы, Шалқар Алтынбеков, Оксана Митюхина, Наталья Заяц, 5-ші арна.